Ас ішерден бұрын бисмилла деп айтыңыз. Себебі бұл сүннет. Отбасыңа үй шаруасында көмектесу бұл сүннет. Күлімсіреп жүру сүннет. Жұбайыңызбен жақсы қарым-қатынаста болыңыз. Бұл сүннет. Жетімдерге қамқорлық жасаңыз. Бұл сүннет. Жарыңызбен нәзік болыңыз. Бұл сүннет. Сыйлық жасаңыз. Бұл сүннет. Өзіңе деген сүйіспеншілік қандай болса, бауырыңа деген сүйіспеншілік сондай болуы керек. Бұл сүннет. Бауырыңа мен сені Аллах разылығы үшін жақсы көрем деп айту сүннет. Бауырыңды күлімсіреп қарсы алу сүннет. Әрқашан қош иістеніп жүріңіз. Бұл сүннет. Көршіңе уақыт бөліп, жақсы аралас. Бұл сүннет. Жануарларға мейірімділік танып, бұл сүннет. Дәрет алып, оң ұйықпен ұйықтау сүннет. Дәрет алғанда суды байыппен пайдалану сүннет. Мешітке асықпай бару сүннет. Әрқашанда кішіпейіл болу сүннет. Тамақ ұнамаса да сабыр сақта, қанағат тұт. Бұл сүннет. Тағамды қолмен жеңіз. Бұл сүннет.